Бүгін 2020-2022 жылдарға арналған облыстық бюджет туралы шешімге өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Облыстық мәслихаттың кезектен тыс 49-шы сессиясында бюджет көлемін 5,9 миллиард теңгеге нақтылау ұсынылды. Нақтылау ұсынылған қаржы бюджеттік бағдарлама әкімшілерінен үнемделген, пайдаланылмаған қаржылар есебінен қалыптасып отыр. Облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықова бұл қаражат әлеуметтік маңызы бар және кезек күттірмейтін мәселелерге бағытталатынын айтты. Атап айтар болса, осы нақтылауға ұсынылған қаржының 930 миллион теңгесі әлеуметтік бағытқа, білім, денсаулық, спорт салаларына бөлінбек. Оның ішінде жалпы білім беретін мектептерге сынып кешенін ұлғайту, техникалық және кәсіптік колледж мұғалімдерінің еңбек ақысын арттыру, коммуналдық шығынын өтеу үшін 500 миллион теңгеден астам қаржы қаралды. Денсаулық сақтау саласында атқарылуы тиіс жұмыстарды да қаржыландыру көзделуде. Денсаулық сақтау саласына 166,1 миллион теңге көлемінде қаржы қаралуда. Бұл қаржыға денсаулық сақтау мекемелерін ағымдағы жөндеуге, ауылдық жерлерде жұмыс жасайтын дәрігерлер санын көбейтуге, маусымдық жылу науқанына дайындық жұмыстарын жүргізуге медициналық жабдықтар сатып алынатын болады. Өздеріңізге белгілі, республика көлемінде пандемияның екінші толқына дайындық жұмыстары қазір жүргізіліп жатыр. Осыған орай өңірімізде коронавирус инфекциясымен күресу үшін дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету қорын қалыптастыруға 488 миллион теңге көлемінде қаржы бөлімінде бұл денсаулық сақтау министрлігінің нормативі есептеген. Сонымен қатар нақтыланған қаражаттан тұрғын үй құрылысына 200 төсектік модульдік жұқпалы аурулар ауруханасының құрылысына қаржы бөлінбек. Сессия отырысында 2016-2020 жылдарға арналған облыстың даму бағдарламасына өзгерістер енгізу, облыстық сайлау комиссиясының құрамын сайлау туралы да мәселелер қаралды.